талай жылдар бойы таяу шығыста соғыс болып жатыр. Сол соғыста бөтен жерде, бөтен адамдардың идеяларының арқасында біздің жерлестеріміз қаза табуда. Мәнсіз, қатыгез идеологиялардың салдарынан құрбандар арасында кішкентай балалар мен әйелдерді көру жан түршіктіреді. Қатыгез адамдар онда өте көп, және олар біздің қыздарды соған тәуелді қылады. Бұл фильмнің кейіпкерлері екі үрімдей жас қыз. Олардың біреуі 3 жыл Сириядағы өлім мен қорлықта өмір сүрсе, екіншісін шахид жолында өзін құрбан етпекші болған жерінен тоқтатқан. Мен күйеуіммен Сирияға кетіп қалдым. Мен радикалдық көзқарас тұтандым. Экстремистер сенімшіл жас қыздардың санасын оңай арбаудың тәсілін қолдануды үйреніп, оларды өздерінің қылмыстық нанымдарының тұтқынына айналдыруда. Ол мен туралы бәрін білді. Басында олар саған қамқорлық көрсетеді. Олар махаббат іздейді. Өмірдің ащы шындығы сол, бұл жас қыздар біреудің қолындағы жай ойыншық болғандығын кеш түсінгендігінде. Дінді арам мақсатта қолданды. Исламдағы ағайындық махаббат ол жақта ешқашан болған емес. Бұның бәрі қиялдағы ертегі, сақалдылардың айтатын ертегілері. Бұл менің немерем, біздің баламыз. Біз оны ертегідегідей саяхаттаушы бақа деп еркелетеміз. Оның туу туралы куәлігінде қай жерде туылған туралы жазылған. Ерте кеш пе, ол бәрібір шындықты біле жатыр. Менің ойымша, бала бой жетіп өскеннен кейін осы тақырыптың басын ашып, яғни қайда, қандай жағдайда дүниеге келгені, Қазақстанға қалай тап болғаны туралы кеңінен отырып түсіндіру қажет. Әрине, қазір оны мазалайтын сұрақтар көп болар. Бостандыққа шыққанда ол әлде кішкентай бала болар деп үміттенем. Есіне ендік алмайтындай қып барлығын түсіндіріп бере алармын деген сенімдемін. Немерем қасымда болу үшін қолымнан келгеннің бәрін істедім. Анасы босап шыққанда екеуі бірге болсын деген ойым ғой. Бұл оқиғаның барлығына менің аңқаулығым, сенгіштігім кінәлі. Менің жақсылығымды пайдаланып кетті. Сотталған азаматша Паздеева біздің мекемеге 2018 жылдың 20 мамырында келді. Міне сипаты бойынша өте сенгіш адам. Біз оның қылмыстық ісімен танысу барысында оның өзінің күйеуінің ықпалына түсіп, оған қарсы тұра алмағандығын байқадық. Мінез құлқымды толық танып білген соң, ол мені үнемі бақылауда ұстады. Сен менің әйелімсің, сен мені тыңдауың керек, Алладан қалайша қорықпайсың деп сыни ағыздар айтатын. Ал мен қорықтым, шынымен қорықтым. Күйеуімнен емес, Алладан қорықтым. Қазір қарап отырсам, сол кезде мен діни фанатик болған екем. Соқыр сеніммен күйеуім не істесе соны қайталап, не айтса соны істеп. Мен дәл сол кезде өз әрекеттеріме не оң, не теріс баға беретіндей дәрежеде болмадым. Аспанда зымыраған ұшақтар, ысқырған оқтар, жарылған бомбалардың жаңғырығы, бұндай жағдайда болғаным алғаш рет. Егер ол жақта дәл осындай жағдайлар болып жатқанын білсем, ешқашан бармас едім. Бізді Ирак жеріне де қоныстандырды. Менің тұла бойымды қорқынышпен қатар үрей билей бастады. Ал күйеуім болса, бәрі де жақсы болады деп мені тыныштандырумен болды. Барлығын өз көзіммен көрген күйеуім бұл жерге келгеніне іштей өкінгендей болды. Бірақ кеш еді. Одан кейін ол өзі де дүниеден қайтты. Оның күйеуі салафизм идеясын ұстанушы, радикал экстремист. Ол басынан бастап салафизм идеяларын ұстанды. Өз әйелін салафизмге тартып, Сирияға джихад жасауға бармақшы болды. Егер де ана жаққа барып, сол адамды тауып алып, сен неге, не үшін істедің осыны деп сұрайтындай мүмкіндік болса ғой, мен барып сұрар едім ғой. Ол зұлым адам.
ал менің қызым оған сеніп соған еріп махаббат. Ондай адамды қалай сүюге болады? Өтірікші, арамза, басқа не айтуға болады? Менің күйеуім ол адаммен бірде телефонмен сөйлесті. Күйеуімнің айтуынша ол адам нағыз психолог. Әдемі сөйлегенде басың ғана айналып қоймай, бүкіл миың шайқалып кеткендей әсерде боласың. Менің қызым сияқты қаншама жас қыздар осындай тұзаққа түсуде. Егер ол тірі болса, менің қызым бұл жерде болмас еді. Ол қызымды өз қолымен өлтіріп, көміп тастауы да ғажап емес еді. Ол болмаса, менің қызым осындай жағдайға душар болмас еді ғой. Мен радикалды көзқарас тұстанғанмын, бірақ көзқарасымның радикалды екенін білмедім. Мен таза ислам дінін ұстанып жүрмін деп ойладым. Дінге толығымен беріліп кеттім. Қате жолға түстім. Менің ойымда, егер адамдар өз еркімен ислам дінін қабылдағысы келмесе, оларға дінді зорлықпен, қарумен қабылдату керек деген түсінік басым болды. Өзімнің қате жолда екендігімді осы мекемеге қамалғаннан бастап қана түсіне бастағандаймын. Тергеу шаралары кезінде не болып жатқанын аса қатты түсінбедім. Осылай болу керек, бұл дін жолындағы сынақтың, күрестің бір түрі деп қабылдаумен болдым. Дәл осы жерде мен барлығын сезіндім. Сотталған азаматша Гришина біздің мекемеге 2016 жылдың 14 қаңтарында келді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 256 бабының 1 тармағы, 257 бабының 2 тармағы және 259 бабының 1 тармағы бойынша 8 жылға бас бостандығынан айырылған. Мекемеге келген күннен бастап үнемі бақылауда. Онымен тұрақты түрде теологтар, имамдар жұмыс істейді. Араласатын ортасы шектеулі, таңдаулы адамдармен ғана араласатын. Қазіргі таңда өзінің қателігін түсінгендей, теріс әрекеттерін сезінгендей. Алайда осындай қылмысқа не үшін барғандығын айта алмаймын. Шынын айтқанда, мен өз басымның бостандықты емес, осы жерде болғанына қуаныштымын. Мен өмірде дін үшін деп көп нәрседен бас тарттым. Ал шын мәнісінде оның барлығы дін емес, террористер үшін екен. Сондықтан керек кезде миыңды іске қосу керек. Жақындарың, туыстарың дабыл қаға бастағанда, сен де ойлануың керек. Оларды тыңдау қажет екенін түсіндім. Мұсылмандылықты ол 11-ші сыныпта оқып жүргенде қабылдады. Етегі ұзын көйлектер кие бастады. Содан кейін ашық отырып сөйлестім. Жарайды, ислам таза дін ғой, түк етпес деп келістім. Ол қалада оқыды. Интернет, телефон. Ол кезде түрмеде телефон деген болды. Сонда отырған, кешіріңіздер, нашақорлар мұсылман дінін қабылдап, бостандықта жүрген қыздарды да біртіндеп, сол телефон арқылы ислам дініне шақыра бастады. Менің қызым толығымен дінге батып кетті. Бізді елеуді қойды. Ол өзгере бастады. Бұрынғы өмірге құштар, әрдайым көңілді, мектеп мұғалімдерімен, құрбыларымен мақтанышпен айтатын қыз, аяқ асты бейтаныс зұлым қызға айналып шыға келді. Маған өмірі ауыр сөз айтпақ тұрмақ, бетіме тіке қарамайтын қызым мені мүлдем адам деп елеуден қалды. Ваххабизм бүгінде интернет ресурстары арқылы кең таралуда. Интернет олардың қатарына тартудағы бірінші құралдары деп айтуға болады. Бұның бәрі қаржыланады. Ваххабизм идеологиясын тартуға көп ақша бөлінеді. Олардың өздерінің блогерлары, арнайы идеологияларын жүргізетін адамдары бар. Барлығы оларда мұқият құрастырылған.
Олар нақты матхалиф идеологиясын насихаттайды. Олар экстремисттер мен радикалдар емес біз деп кейіп танытып, өздерін салафизм ағымын ұстанушы ретінде көрсетеді. Олар таң атқаннан кеш батқанға дейін тәулігіне 7 сағат онлайн отырады. Сұрақ қойсаң жауап береді, тағы да қойсаң тағы да жауап береді. Біртіндеп осыған үйрене бастайсың. Олардың сұрақтарға берген жауабын естісең, барлығы Құранға және сүннетке сәйкес келетін сияқты. Барлығы да дұрыс сияқты. Жалпы мені ислам дініне тартқан менің бұрынғы күйеуім. Ол маған алдымен Құранды оқуға беріп, YouTube арнасынан бірнеше дәрістерді тыңдап көруді ұсынды. Ары қарай мен өзім діни әдебиеттермен таныса бастадым. Негізінен интернет желісінен оқыдым. Мен оқыған әдебиеттердің барлығына тыйым салынғанын білмегендігім. Мен оларды оқып таныстарыма ұсынып отырдым. Менің араласатын ортам мүлде өзгерді. Көбінесе олар террористер еді. Мен соларды тыңдаумен болдым. Нені оқуға болады, нені тыңдауға болады. Бәрін оқып, жаттап, қорытынды жасап, дінге терең үңіліп кете бердім. Және бойыма жинаған білімді адамдарға таратумен болдым. Бұның бәріне себеп өмірде өз орнымды таба алмауым деп ойлаймын. Ол кезде не оқуым жоқ, не жұмысым жоқ. Алайда өзімді бір жақтан көрсету қажет болды. Менің жасым 20-да еді. Тұла бойым тасып тұрған күш-қуат, қайда жіберерімді білмей, міне осындай жолға түсіп, өз агрессиямды діннен безгендер деп қарапайым халыққа бағыттадым. Өзімді басқа салада жүзеге асыруға менің білімім жеткіліксіз болды. Тіпті дін жолында жинаған білімім таяз, өте таяз болып шықты. Соның себептерінен теріс жаққа өтіп кеттім. Егер менің діни білімім жеткілікті болса, мен қарулы джихад жолына түспес едім. Жалпы джихад әйелге міндет емес. Мен шынайы сенген едім. Бірақ барлығын өз көзіммен көрген кезде өзегім өкінішке толғандай болды. Менің күйеуім айтқан жұмақ өмір бұл тек маска болып шықты. Олар әдемі бейнероликтермен мұсылмандарды шақырады, алайда шын мәнісінде олар сол жерге барған мұсылмандарды алдайды. Араларында шын жүрекпен сенетіндер де бар, бірақ бұлар фанатиктер. Шындықты көрмейтіндер, көргісі келмейтіндер, түсінбейтіндер бар. Түсінсе де сараптауға, ақ пен қарасын айыруға білімдер жетпей жатады. Ол адамдарды басқаратындар. Ол дінді теріс шамылып жүрген адамдар. Оларды ешкім танымайды, көрген емес. Қалай болғанда да мен сенген ислам діні ол басқа. Ол жерде мен жаңа ғана күйеуі қайтыс болған қызды қайта күйеуге беріп жатқанын, жас жеткіншек балаларға бұл жақсы деп қару-жараққа баулып жатқандарын көрдім. Үйленіп айырылысу деген оларда қанға сіңген дүние. Мен оны түсінбедім. Мен үшін жалпы ислам діні үшін жат дүние ғой. Егер Аллаға ант беріп біреумен отбасы құрсаң, ол өміріңнің соңына дейін болу шарт қой. Ал ол жерде діни тазалық жоқ. Ол рухани лас, кір жер. Қыз баланы мүлдем адам баласына санамайды. Шынайы мұсылмандар ол жерден қаша бастады. Осының бәрінен қашқан мұсылмандарды олар кәфір деп атады. Бірақ адамдар ислам дінінен емес, теріс діннен, лас, кір жамылған террористерден қашты. Оларда әйелге үйленіп, уақыт өте келе талақ айтып, ажырасуға болады. Олар шариат бойынша әйелге зат ретінде қарайды. Аласың, қолданасың, тастап жүре бересің. Әйелдер ол жақта 15 рет тұрмысқа шығып, содан кейін ажырасып жүре береді. Бұл ислам бойынша емес, бұл жалпы алғанда жезікшелік. Мен теледидар көріп отырғам. Аналық сезім деген бар ғой. Теледидардан Түркияны көрсетіп жатыр екен. Түркияның шекарасына қарай өтіп бара жатқан қыздар. Менің тұла бойымды қорқыныш пен үрей сезімі билей бастады. Мен сол қыздардың арасынан өз қызымды көргендей болдым. Бірақ ол тек қана ой ғой, жамандықты жорымайын дедім. Менің қызым ондай емес.
деп өзімді жұбаттым. Об этом не говорила. Она вообще против этого. Всегда она против была. Всегда. Қызымның қайда екенін білгенде аяғымның астынан жер кеткендей болды. Менде стресс болды. Тіпті жұмысқа да шыға алмадым. Мосул қаласында сол теледидардан көрсеткен қыздарды жазалау рәсімін көрсетті. Жазалау рәсімін. Олар балалардың іш құрылысын сатумен айналысқан. 3 ай қызыммен байланыс болмады. Мен барлығының мазасын алдым. Қызымды іздедім. Я видела, что молодые много едут. Мен сол жаққа кетіп жатқан қыздарды көп көрдім, әсіресе жас қыздарды. И они фанатиками становятся. Ресейден келген қыздар фанатик болып кетеді. Егер мен осында келмесем, тағдырым не болар еді? Құдайдан тілейтінім үстіме ракета түсіп жұмаққа барсам екен деп армандайды. Өздері өсек айтады, ел жұртты талқылайды, жамандайды, қаралайды, күнәлар жасайды. Сонда қалай? Күнә жасап жүріп те жұмаққа баруға бола ма деп мен іштей ой жүгіртіп, талдау жасаймын, бірақ іштегімді сыртқа шығармай, үндемей отыра беретінмін. Олар бәрі шахид, бірақ олар онда не үшін барғандарын біле бермейді. Тіпті араларында өмірі намазға жығылып көрмегендер де бар. Оларды сол жерде үйретеді. Оларға ең бастысы соғысу керек деген ой сендіріп тастаған. 20 күн бойы оқу жаттығу дайындықтарын өткізіп, қолына автомат ұстатып соғысқа аттандырады. Болды. Одан кейін оларды ешкім көрген емес. Отправляю воевать. Все, их потом нет. Я не каждый-то верит в Аллаха. Олардың барлығы тек Аллаға сенген жандар. Бірақ менде сұрақ туындайды. Оларға Аллаға сенген мұсылманбыз дейді де, өздері басқа мұсылмандарға қарсы соғысады. Сонда кім жақсы, кім жаман? Олардың саясаты неде? Сол Иракты алатын болсақ, мұнай саясаты. Жолдың бойы барлығы шашылып, төгіліп жатқан мұнай. Сол Сирияда мұнай бар, ал адамдарға пайдасы қандай? Бейджи қаласында мұнай зауыты бар. Негізінен сол зауыт үшін соғыс жүрді. Немен аяқталғанын білмедім. Олардың мақсаты сол зауытты басып алу болды. Зардабын халық көріп жатыр. Балалар қырылып жатыр. Елде аласапыран, халық жаппай көшіп қашуда. Олар зұлым. Мақсаттарына жету үшін туған шешелерін сатып жіберуге дайын. Кәфірлерге тұтқынға түспес үшін немесе қиындықтардан құтылу үшін өз-өздеріңді жарыңдар. Ислам дінінде оған рұқсат берілген деп насихаттайды. Шахид белбеулерін береді. Міне балаларыңмен бірге жарылыңдар деп. Қалайша өз балаңмен бірге жарыласың? Өзіңмен бірге балаңды да өлтіресің. Қай жерде олай деп жазылған? Күйеуім бұның бәріне қатты алаңдады. Ол маған Бейджи қаласында соғыста болғанда қаза тапқан ағайындарды сол бетінде қалдырып кетіп жатқан туралы айтты. Адамдар сол жерде өліп, шіріп, сасып жатқан күйінде, және оларды мұсылманша, адамша жерлеуге мүмкіндік бола тұрса да, олардың соғыс, жерлеуге уақыт жоқ деп ақталумен болды. Оларды бірінің үстіне бірін тізіп үйе берген. Мен фотосуретін көрдім. Жан түршігерлік суреттер. Күйеуім телефонға фотосуретке түсіріп маған көрсетті. Олар жазалаған адамдарды орталық базарда салбыратып асып, іліп қоятын. Мен жүкті болып жүргенде көрдім. Адамның басы жоқ, құр денесін асып қойған. Мен тіке қарай алмадым, қорықтым. Ал асылып тұрған адам сол жерден басқа адамдарға елдеріне қайтуға көмектескен үшін жазаланған. Мен бейнероликтарды көріп, басқа адамдарға көруге үгіт насихат жасаумен болдым. Ирак және Сирия жерінде болған террористермен тікелей қарым-қатынаста болдым. Сол Шам жеріне әскери қақтығысқа қатысуға ниеттенген, күйеулерімен бірге аттанған немесе аттануға дайындалып жүрген қыздар мен әйелдермен тығыз қатынаста болдым. Өзімнің туған бауырымды тарттым. Оған өзімнің діни көзқарасымды насихаттап, оны осы идеямен қызықтырдым. Сирияға аттануды ұсындым. Ол кезде адамдар, егер ислам дінін өз ниеттерімен қабылдағысы келмесе,
онда сол үшін күресу қажет. Және өз жақындарының арасында ғана емес, бүкіл елде күресу қажет. Яғни, кезінде пайғамбарымыз қылыштың күшімен, ал қазір қарудың күшімен ислам дінін орнату керек деген ойда болдым. Соғыс ол міндет деп сендім. Егер діни жағынан алатын болсақ, олар өз мақсаттарына жетті. Адамдарды дінмен қызықтырып, оған толығымен тартты. Бірақ олар айтқан исламның ағайындық махаббаты бұл ешқашанда болған емес. Мен олардың қолдауын күттім, шын мәнде күттім. Бірақ бір кезде кеуделерін соғып, біз сенің нағыз мұсылман ағайындарың мен әпкелеріңбіз дегендердің бірін көрмедім. Күні бүгінге дейін жоқ. Маған сеніп жалғыз бір әпкем бар. Бірақ менің осы жолға қайта түспейтіндігіме нық сеніп, менен теріс бұрылды. Жалпы барлығы менің көкірегім оянғаннан бері менен теріс бұрылды. Себебі мен айықтым, олар оны түсінді. Мені жоғалтқандарын түсінді. Дәл қазіргі таңда менен түңіліп, кешегі мен сияқты жас біреуді тауып, соның басын айландыратын жаңа ой үстінде болар. Перед тем, как мы уехали, Алыс сапарға кетер алдында мен анаммен қатты жанжалдасып қалдым. Алайда анамнан алыстаған сайын сағыныштың құны арта түсті. и они выпускали, когда я Олар әйелдерді базарға шығаратын. Сол кезде бір ингуш әйелден телефон арқылы анама хабарласуды өтіндім. моей маме по WhatsApp. Тут ночью просыпаюсь, смотрю сообщение. Түнде оянып қарасам, телефоныма хабарлама келіпті. Но я по Қызым. глазам следующую узнавала. Мен екі көзіне қарап қызым екенін бірден таныдым. Басына атауын білмедім, қалай еді. Содан бастап ол маған жаза бастады. Жазысып тұрдық, алайда күйеуі оған қарсы болды. Себебі ол мені жек көретін. Маған хабарлама жазған үшін ол қызыма қол жұмсайтын. Он меня ненавидел. Он за это и убил там. Күйеуім әрдайым қасымда болған соң, анаммен ашылып сөйлесе алмаушы едім. Барлық жазбаларымды күйеуім үтір нүктесіне, бүге-шүгесіне дейін тексеріп тұратын. Телефон заберет. Қызымның телефонын тартып алады да, қызымның атынан маған хабарлама жазады. Потом Кел осында деп. его убили. Одан кейін ол қаза тапты. Білмеймін, олай айтуға болмайтын шығар, бірақ оның өлгені дұрыс болды. Наверное, Шын айтам. вот честно вам говорю. Содан бастап біз қызымызды ол жерден шығарудың амалын қарастыра бастадық. Үйге қайт деп өктедік. Побеги начали с ней строить. Мен ол жерден қалай шығу керектігін білмедім. Алайда біз бұл жерге Сирия арқылы келдік. Сондықтан маған Сирияға жету керек болды. Она сперва была у меня. Қызым алдымен Иракта болды. Мосула, Мосулдан Телефари қаласына дейін. все города. Мен ол жердің қалаларын бәрін білем. Телефари, получается, да, Мосул, Телефари дальше қаласынан езды. Мосул қаласына И дейін она 2 сағаттық через, жол. Мосул и попала Мосул в арқылы Сирию. Сирияға Уже өтті. легче было, Ол что жерден мы уже шекара шықты. как границу, мы на границу. Ол кезде Уже қызым мое жүктеді. время у нас перешла всё это. Ну, меня нашли. Получается, Мені 9 айлық жүктілігім кезінде тауып алды. Мен ол кезде жүруден қалдым. Мен оларға жүре алмайтынымды айттым. Олар маған енді қайталанса, балаларыңды алып қоямыз және бұның барлығы түрмемен аяқталатынын айтып қорқытты. Меніңше олар қызым тұрған. Шынымен де оған қол жұмсағанға ұқсайды. Ол жүкті, бірақ оларға бәрібір сияқты. у меня с того момента я помню, Сол кезден бастап мен қатты алаңдаумен болдым. ничего Не нету, істеуге как болады, бежать. бұл жерден қалай қашып құтылуға болады. Нападали уже. Мен бұл жағдайға ақырындап Всё, беріле я бастағандай болдым. опустила руки. Мен тек Құдайға бәрі де бітсе екен деп сыйынумен болдым. Облегчение было. Вышла на Қызым байланысқа шықты. Қыз туыпты. Мен өз баламды білем. Оны шұғыл түрде құтқару керек болды. Егер де мен қайғырып отыра берсем, ештеңе болмас еді. Мен әрекеттене бастадым. Бойыңды үрей бойлап отырасың. Не знаю, что делать. Тек анама ғана анам, анашым деп анамды аяймын. Мен ешқашан тастап кетпейтін тек менің сүйікті анам ғана. Я не спала, я Мен ұйықтаған жоқпын. Күндіз түні телефонда болдым. Оларда күн болса бізде түн. Ұйқымен қоштасқалы қай заман. Ол жақта бірдеңе болып жатса, мен қызыммен бірге. советовала,
Мынаны былай, ананы олай деп телефонмен кеңес беруде болдым. Менің қызым қайрат мінез көрсетті. Жігерлі қыз. Ол немеремді үйге алып келді. Оны үйге жетелеген менің аналық махаббатым деп ойлаймын. Осының кесірінен өзімнің бауырымның, отбасымның өмірін қирата жаздадым. Өз өмірімді құрттым десем де болады. Қазір мен ешқандай дінді ұстанбаймын. Менің ойымша әрбір дін бұл саясаттандырылған іс-шара. Мен үшін өмірдің басымдылығы анықталған сияқты. Ол отбасы және барлық басқа адамдар сияқты қарапайым өмір сүру бақыты. Егер адам дінмен қызығатын болса, онда арнайы расталған, тексерілген, қайнар көзінен білім алғаны дұрыс, интернет желісінен емес. Және өзің араласатын діни ортаң тек 2-3 адамнан ғана тұрмау керек. Себебі олардың барлығы бір ағымның идеологиясын насихаттайды. Өзіңді қоршаған мұсылмандар көп, және оларды ананы дұрыс сақтамайды деп бөліп жарып тастауға болмайды. Просто люди пусть сначала знания. Ең алдымен адамдар білім жинақтағаны дұрыс. Зачем куда-то ехать? Если Білімсіз алысқа бара алмайсың ғой. хороший. Дәл сол Сирияға білімсіз, санасыз мұсылмандар барды. Ал не өзгерді? Қандай оң нәтиже болды? Просто все это стало Ластанған әрекет болды. люди. Ислам дінін таза, пәк жағынан көрсеткеннің орнына соғыс пен қан төгіспен көрсетуде. Своим действием, да, они YouTube, Бізбен болғандар нағыз мұсылмандар. Кім бізге қарсы, солар кәфірлер дейді. Мен көп қателік жасадым, және талай қиыншылықтан өттім. Және басқалар менің жасағанымды қайталамас деген сенімдемін. сказала. Надеюсь, да, некоторые люди этого поймут и не будут такие ошибки делать. Кей кезде әпкелер өздерінің күйеулерін қолдаймыз деп, олар мен соңына дейін кетіп жатады. Күйеуі террорист болса да, әйел адам бірінші кезекте әйел болып қала бермек. Отбасы, күйеу, бала, бақыт, сондықтан олармен әрдайым бір болуға тырысады. Алайда 20 жасыңда өміріңді ойрандап, шынайы шындығы жоқ, жұмақ жерге аттануға асықпай, бұл дүниенің басқа да қызықтарын тамашалаған дұрыс. Осы өмірде бірінші орынға өз отбасыларыңызды қоюға кеңес берер едім. Себебі сіздер үшін шын көңілмен алаңдайтын тек сол жандар. Даже я сейчас Мен өзімді адасқан ретінде санаймын. Мен дұрыс жолды таңдамадым. Мен ол жолды таңдауым менің білімімнің болмауы. Мен күйеуіме айта алмадым, жоқ бұл дұрыс емес деп. Мен оны тыңдағаным ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін білмегендігім. Бұндай тәуекелге бару өте қорқынышты. Қандай жаман адам болса да мен оған бұндай өмірді тілемес едім. это очень жестокий урок. Бұл маған қатыгез сабақ болды. Адам есін жиғанда ғана бұның ауыр сабақ болғанын түсінеді. Қайта оралу өте қиын. Себебі ислам дінін қабылдаған адам, әсіресе бұрын басқа дінге тиесілі болса, өз-өзін түсініп, өмірді қайта бастау өте қиын. Себебі сен өзіңнің барлық байланыстарыңды түбегейлі үзесің. Сенде туыстар жоқ, достарың да жоқ. Олардың барлығын түзу жолда емес деп санайсың. Ал өзінің мүддесін ойлайтын, мүлде таныс емес адамдарды сен жақының деп санайсың. Бірақ ақыр аяғында сен бір қателік жасағанда олар сенен теріс айналады. Уақыт өте келе түсіне бастайсың. Олардың ойындарынан сенің тек шыққаның және сен ешкімге керек емес екендігің. Және міндетті түрде жаңа біреу олардың ортасына қосылады. Егер мен оған әр күн сайын, құлыншағым, сені жақсы көремін деп айтып отырсам, бұның барлығы мүмкін болмас деді. Ал мен оған бұндай сөздерді айтпадым. Және ол сол сөздерді айтатын жерді тапты. Ол осындай жағдайға түскен кезде ғана түсіндім. Мен оған жақсы көретіндігімді, күтетінімді, оны көретініме сенетінімді жиі айтатын болдым. Что надеюсь, я его увижу. Мені ешқашан тастамайтын адам ол менің сүйікті анам. Мен оны өте жақсы көремін. Менің осындай ата-анамның барына Аллаға алғыс айтам. Олар менің дінімде емес, бірақ олар оны сыйлайды.
менің қандай болсам солай болып қалғанымды білет. Менің анам аяғына дейін жанымда болды және қазір де жанымда. Мен бізде бәрі жақсы болатынына сенемін. Мен түрмеден шығам, бұл сұмдық бітет. Мен үйдемін. Аллаға шүкір, бұл қателіктерімді енді қайталамайтындығыма сенем. Өзімнің туғандарыммен татуластым деп айтуға болады. Немесе олар менің жаман тәртібімді кешірген болар. Мен бостандыққа шыққанда барлығы дұрыс болатынына үміттенемін. Өз өмірімді дұрыс жолға бағыттаймын, тырысамын. Қарулы қақтығыстың басталуынан бері қазіргі таңда Сирияға 800-ден астам қазақстандық жол тартқан. Соңғы деректерге сәйкес, әлі күнге дейін 250 қазақстандық әйел және 500 бала қарулы қақтығыс аумағында. Мемлекеттік билік өкілдері оларды отандарына қайтару бойынша жұмыс жасауда. Онда бір түскен адамдар қатыгездік, орта ғасырлық айуандық пен қайғы қасіреттен басқа үміт күтпейді. Сіз және сіздің жақындарыңыз діни экстремизм мәселелеріне тап болса, үнсіз қалмаңыз.